Шағатын жерелер секторы төтеншіліктердің үнемі назарында болады. Қазір өңірде пеш қолданатын үйлерге өрт белгісін беретін құрылғылар орнатыла бастады. Өрт қауіпсіздігін сақтау жөнінде тұрғындар арасында рейдтік шаралар өткізіліп, ескертпелер жасалады. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сөз болды. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Бес бірдей балақайдың өмірін жалмаған Астанадағы қайғылы оқиға көпке сабақ болары сөзсіз. Жасыратын жоқ, үйлерін от жағып жылтатын тұрғындар көп жағдайда өрт қауіпсіздігін сақтай бермейді. Пеш құдықтар мен мұржаны уақытылы тазалап тұрмаса, пеш тартпай түтін шыға береді. Бұл түнгі мезгілде аса қауіпті. Ұйықтап жатқан адамдар ыс тигенін сезбейді қалады. Былтырдан бері құтқарушылар зейнеткерлерге, жағдайы төмен және көп балалы отбасыларға ыс шыққан кезде орталыққа дабыл қағатын құрылғы орнатып беріп жатыр. Биыл 120 үйге осындай датчик орнатпақ. Мы вчера вручили, вернее установили даже сами 12 датчиков угарного газа именно в семьях, где имеют от 4 до 7 детей, то есть многодетные семьи. Елді дүр сілкіндірген соңғы өрт оқиғасынан кейін павлодарлық төтенше жағдай департаментінің мамандарда жер үйлерде тұратын көп балалы отбасылардың тізімін түгендеуге кіріскен. Жергілікті полиция және әлеуметтік қамсыздандыру мекемелер арқылы осындай жанұялардың жан басын анықтап жатырмыз дейді. Ол жұмысты біз оны жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда біз список тізім список аламыз әкімшіліктерден, сол арнай сол үйдерді қаз көбінесе сол соған арнай өткіземіз біріншіден. Өңірде өрт пен оның салдары бойынша жағдай мәз емес. Күзде жылыту маусымы басталғалы бері облыста 171 өрт болып 11 адам көз жұмған. 11 адамның бесеуі тек бір ғана қаңтар айында дүниелік болыпты. Тілсіз жаудың кесірінен 17 адам түрлі жарақаттар алды. Келтірілген материалдық шығын 12 миллион 660 мың теңге. Есенбек Санатұлы, Анатолий Класин, Ертіс ақпарат.